Ассаламу алейкум, Арда Алаш. Бүгінгі Ертіс баянның өңірінің жаңа күн бағдарламасында тұрақты көрермендер деп сіздермен әдемі көңілкеде тағы да қауышып отырған жайымыз бар, достар. Есенсіздер ме, ағайын? Ұйқысынан тұра салып, Ертіс телеарнасын қосып, жаңа күн бағдарламасын тамашалап отқан жандар баршаңызға қайырлы таң. Я, бүгінгі сейсенбілік күндеріңіз сәтімен өтсін. Ендеше барынша біз сіздерге толық ақпарат пен тамаша көңіл күй сыйлауға дайынбыз. Ертіс баян өңірінің басты арнасы, Ертіс арнасы әрқашан сіздердің үйлеріңізде қосулы болсын дейміз. Сіздермен бірге бүгінгі осы 2 сағат өңірігінде осы бағдарламаны тізгіндейтін әріптесім Үмітжан Кенжетайқызы, кешіріңіз. Алла және де мен Серік Тоқаев. Я құрметті көрермен, сағат тілі 9:00-ден асты, демек жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Құрметті көрермен, бүгін бізде әдеттегіде қызықты тақырып, бүгінгі тақырымыз жалпы ұйқыға арналады. Ұйқының маңызы, ұйқының түрлері және білікті мамандармен сұхбаттасып, тағы да бір жеңімпаздармен әдемі сұхбат өрбітетін боламыз. Енді осы ретте жалпы енді ұйқыны жақсы көрмейтін адам болмайды шығар, дұрыс қой? Иә, дұрыс айтасыз. Өзіңіз қалай ұйқыға деген көзқарасыңыз бар? Шыны керек, ұйқыны қатты жақсы көретін адамдардың қатарынанмын, бірақ барынша сергек болуға тырысамыз және де барша көрермендерге де сергек болуға кеңес береміз. Құрметті көрермен, таңның берекесі бар дейді, сол себепті ұйқыларыңызды қиып, таңертең ерте тұрып жаңа күн бағдарламасын қосуға кеңес береміз. Ендеше әріптесім айтқандай, таңертең ерте тұрып қатарымызға қосылып жатқан жандар болса, қайырлы таң, қайырлы күн дейміз. Сіздеріңізге Алла берекесін берсін, таңғы асты ішіп жүріңіздер, өйткені таңғы асты береке бар. Сондықтан Алла бізбен бірге жаңа күн бағдарламасын толыққанды ақпарат алуға дайын болсаңыздар, ендеше біз бүгінгі шымылдығымызды тамаша әуеннен бастаймыз. Бізбен бірге болғайсыздар. Мен байланысты емесе
Я достар, мне қатарымызға енді қосылып, көгілдір экранның алдына жақсылап жайғасып жатқан жандар болса, тағы да ассалаума алейкум дейміз, Ертіс баянының орнына барша жандарға жалынды сәлем жолдаймыз. Ендеше, сіздерге тамаша әуен болсын деп, көңілдеріңізді көтеру алу мақсатында бүгінгі бағдарламамыздың шымылдағын Әбдіжаппар Әлқожаның тамаша әуенмен бастап отырмыз. Ал біздің студиямызда тамаша алғашқы қонақтарымыз. Тамаша, қош келдіңіздер, қайырлы таң. Бүгін біздің студиямызда қонақта Назерке Жексенбай, облыстық мәнерлеу оқу байқауларының жеңімпазы және де ұстазы Батима Қызыр, қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі келіп отыр. Бүгінгі біздің меймандарымыз Үштерек ауылынан келіп біздің студиямызға жайғасты. Қайырлы таң, тағы да таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Саламатсыздар ма? Бүгінгі Үштерек ауылынан бізге қош келдіңіздер. Я бүгінгі Ақсу қаласы Үштерек ауылы, дұрыс қой? Я Үштерек орта білім беру мектебінің мұғалімі және де шәкірті оқушысы. Енді осы ретте сіздерден де жалпы білімді, білікті осы сіздердің шәкірттеріңіздің қатарынан екенін білеміз. Енді биылғы 2022 жылы толағай табыстарға көп толы болғанын байқап тұрмыз. Толыққанды айта кетсеңіз шәкірдіңіз туралы, дұрыстап тұрып, таныстырып, қандай бала жалпы? Назерке кішкентай күнінен ақылды, өзі салмақты болды мінезі. Өлеңге қызығушылығы жақсы болды. Мен өзім мұғалім болғаннан кейін бұның алдындағы оқушыларымды осылай мәнерлі оқу сайыстарға апарғанда қарап жүретін. Содан кейіннен 7-ші сыныптан бастап мама мен өлең оқығым келеді деді. Сонда да апарған жоқпын. Ақырындап сол қалалы оқулардан бастадық 8-ші сыныптан. Ақырындап шықты. Сон 9-ші сынып кезінде осы облыстық әбіш оқуларының мәнерлі оқу бағыты бойынша бірінші орын алды. Әкеге арнау деген. Алғашқы жүлдесі сол. Бірден бірінші орын алды. Содан кейін өзі Абайдың қара сөздерін жатқа оқып, өзі бір желілерін жүргізіп әлеуметтік сол. Тамаша. Мен негізі Назерке қарап қызығып отырмын. Назерке, қандай бақыттысың? Әрі ұстазың, әрі анаң. Былай айтқанда үйде, мектепте де саған бағыт көрсетеді, үйде бағдар береді, қандай тамаша. Енді алғашқы жаңағы ең алғашқы әбіш оқуларына қатысып, сол жерде жүлделі орын алды деп отырсыз, дұрыс қой? Енді осы сіз мұғалімдік салада өзіңіз қанша жыл жүрсіз? 15 жыл. 15 жыл болды. Осы сізде тіл әдебиет саласымен байланысыз, қызыңыз да сол бағытқа жақын, иә? Жақын. Жалпы болашақта осы тіл саласын әрі қарай дамыту ойда бар ма, Назерке? Мен өзім жаратқан бағытқа келемін. Жаратқан бағыт бойынша, иә? Бірге алып жүремін. Бірге алып жүремін. Жан жақты болғанын қалаймын ғой қазіргінде. Назерке, осы 2022 жылы қандай толағай табыстармен сенің есіңде қалды? Жаңағы әбіш оқулары, Мағжан Жұмабаев оқулары. Аха, қайда? Ол облыстық оқулар ма? Облыстық, иә. Аха, айта ғой. Тағы да? 2022 жылдың күзінде Мағжан оқулары өтті. Онда менде ғылыми жоба зерттеп, 2 жыл қатарынан ғылыми жоба арқылы жүлде алып келдім. Аха, нешінші орында? Бірінші, үшінші орында. Тағы да? Сол, одан кейін әбіш оқулары мәнерлі оқу бағыты бойынша. Негізгі көп сайыстарға мен мәнерлеп оқу бағыты бойынша қатыстым. Мен қоса кетейін, мене жақында ол былтыр менің кіші отаным деген бір сайыс болды да, соған өзі менің ауылымның болашағы деген макет жасады үлкен. Соған кіргізді болашақ, менің ауылым қандай болады, мектебім қандай болады деген. Соны ұсынып, осымен облыстық кезеңінде 2-ші орын алды. Біз ойлаған жоқпыз солай деп. Негізі ол енді шыны керек өздеріңіздің, сіздердің нәтиже жемістеріңіз дұрыс қой. Сіздердің қазіргі таңда мектептеріңізде осы Назерке сияқты оқу озаты алдыңғы қатарлы өздерінің шашасына шаң жұқпай алдыңғы топтан көрінетін балалар бар ма? Бар, иә. Қандай жетістіктеріңізбен мақтанатын боласыздар қазір Үштерек ауылдық орта мектебі? Біздің мектеп енді қазіргі таңда облыс бойынша білім мен тәрбие беруде жетекші мектептер қатарында алдыңғы. Жыл сайын алтын белгілер болады, бізде бәрі қорғайды, ОБТ-да жоғары көрсеткіш, сонымен қатар грант ұтып алды облыс бойынша. Мектептен де
ойлайм, балалар білім алам десе, жан жақты жағдай жасалған. Қызым өзі де айтады солай. Енді тек ізденіс қана ғой балалар үшін. Қазір енді ауылдық мектеп болса да, біз енді шын керек, біз өзіміз, мен ер салданынан болғаннан кейін, бізде мен оқыған кезде, қазір енді қазір қалай қаншалықты саны бар екенін білмеймін, бірақ енді бірақ жорамалдаймын. Мен оқыған кезде баланың саны небәрі 100-ден аспайтын. Ал одан кейін інілерім оқыған кезде олар азая берді. Өйткені бір жүрегіме бататыны, қынжылтатыны жыл сайын ауылдан ағайындарымыз, туыс-туғандарымыз көшіп жатқанын көресіз. Дұрыс. Ал сіздердің ауылдарыңызда баланың саны? Бізде керісінше көбейіп жатыр балалар. Аха. Қазір соңғы жылдары жалпы көп балалы отбасылар. Отбасылар көбейіп жатыр ғой. Аха. Иә, өсіп жатыр, бізде бар. Жақсы. Баланың саны баршылық. Баршылық, иә. Ай, тамаша. Тамаша, жалпы негізі нағыз былай мамандар өзінің мамандары осы батыр да батыл да осы ауылдан шығады деп айтып жатамыз ғой. Осы ретте сіздер де осындай бір дарынды қыздарыңыз, иә, көптеген облыстық байқаулардың жүлдегері Назерке келіп отыр екен. Жалпы Назерке бізде тек қана көркем сөз оқу шебері емес, жаңағы мәнерлеп оқу, сонымен қатар ақындық қабілеті де бар, иә. Тамаша. Негізі қараңызшы, мен ана Назеркенің шашының астында бір керемет төсбелгі көріп тұрмын. Ашып көрсетші. Бір ұланның қатарында екенсің, иә, жас ұланның қатарында. Және де мен қателеспесем, түрік тәуелсіздік ұланы деген төсбелгі. Дұрыс қой. Облыста ең үздік балаларға төсіне адайтын үздік белгілердің бірі. Дұрыс қой. Құтты болсын. Қашан алдыңыз? 21 жылда. Аха. Алғашқа осы мектептеріңізде алғаш қалған белгі ма? Иә. Аха. Тамаша. Тамаша, енді осы бір көркем сөз оқу шебері облыстық байқаулардың жүлдегері деп жатырмыз ғой, жеңімпазы деп, иә. Енді бір өзіңіздің әдемі дауысыңызбен, әдемі мінезіңізбен біздің бір көрерменге тарту жаңағы мәнерлеп оқып берсеңіз бір шығарма. Енді осы ретте енді мектеп қабырғасында жүрген кезде, әмшен, мен де өлең жазатынмын. Мен де өлең жаздым. Енді мектеп қабырғасында Абай оқуына қатыстық. Одан кейін Мұқағали жырлар оқу байқауларына қатысып жүрдік. Республикаға барып жүрдік. Бірақ сол кезде де енді барынша өлең жазып, өзімізге жинақ шығарайық тырыстық. Ол кезде жинақ шығарудың өзі үлкен бір күш болатын. Оған мектеп әкімшілігі көмектесу керек, немесе бір ауданнан ықпал болу керек. Ал енді сіздерге қарап тұрып, қолдарыңызда андағы кітап. Қай жылы шыққан кітап? Не кітап сол? Соған қызығып отырдым. Бұл 2021 шыққан кітап. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнап, осы біздің Ақсуымыздың 60 жылдығы деп. Аха. Көрсек бола ма? Көрсек. Маған. Жалпы. Ақсудың 60 жылдығы деп, сол Ақсу қаласының өңірлік сол. Ақындары Ақсу ғарына бөлең шығарады, сол өлеңдерін барлығын кіргізіп, бөлең кітапша жасаған. Аха, Ақсу қаласының жас ақын, бала ақындарының, мұзбалақтарының өлеңдері, дұрыс қой? Иә. Тамаша. Міне, құрметті көрермендер, ішінде Назеркенің да суреті бар, иә, өзінің шығармашылығынан. Жалпы қандай өлеңіңіз кірді осы жинаққа? Ақсу ғарына. Ақсу ғарына, иә. Не дейміз? Жалпы, қанша өлең жаздыңыз? Өлеңіңіздің қоржынында қанша саны бар? 10 шақты бар. 10 шақты бар? Иә. Бірақ енді өзім жетекшілік еткеннен кейін, аха, өзім бақылаймын да негізі бәрін. Мен мынадай осыны айтасың, осы саған лайықты, міне осылай жазасың деген сияқты. Жаса. Енді осы ретте ал рұқсат болса, бізге бір әдемі өзіңіздің туындыңызды, төл туындыңызды оқып берсеңіз. Бола ма? Я бұл сіздің авторлық өлеңіңіз, иә? Авторлық өлең болғаннан кейін көбінесе өлең ақындар өз өлеңін жаттай алмай жатады. Менде де бар. Сондықтан ешқандай оғаш жоқ оған. Айдын көлде жүзіп жүрсе аққуым, желбіретсе ұландарың бақтуын, бүгін менің шаттануым шалқуым, мерейтойың арқасы екен Ақсуым. Бірлік қана білдірердей ел күшін, асау арнаң ортаймасын ертісін, Иман Жүсіп батыр бабам кешегі әсем әнге бөлеп еткен ел үшін. Бодандықтың дәмі ащы кермектім, бұғаулаулы өмір сүріп көрмеппін, тек сырына қанықпыз тарих салған өрнектің, батыр ұрпақ бұға бермей ерлеттің. Тау көтерген толағайды уаттың, бірақ түнде тас кеудесін ермақтың, тәуелсіздік сағындырып төрлеттің,
енді міне алпысыңды тойлауға. Алты құрлық асқан жұртың келіп тұр. Ертеңіңді енді сенің ойлауға, санамызға тұрсын Алла төгіп нұр. Тамаша, өте туған жерге дейін арнау, иә? Қандай әдемі. Негізі өте әсерлі, өте ішінде сұйық сөздер жоқ, қою, кесек, әдемі жазды, тілге жаттық, ойға қонымды, керемет. Негізі өзімді таңғалып отырмын, ол сіздің 9-шы сыныпта шыққан өлеңіңіз, дұрыс па? Иә. Тамаша, керемет. Негізі өзіңіздің туған жерге, қазір таңда өзі мектеп қорасында балалар өлең жазса көбінесе туған жер, ауылдар көбінесе өлең жазса махаббат, сол түрегі ғой енді. Енді осы ретте әдемі сұхбатымызды, сүбелі сұхбатымызды қазір саналы минуттардан кейін тағы да бір сіздердің құрметтеріңізге және де сіздердің мектептеріңіздің ұжымдарының құрметіне бір тамаша бір ән шашу ұсынайық. Бейнебаян болсын, одан кейін сұхбатымызды жалғастырсақ қалай қарайсыз? Иә, құрметті көрерменге бір ақпарат айта кетейін, бүгінгі жалпы біздің тақырып ұйқыға арналып жатыр деп жатырмыз ғой. Адамның өмірінің, жалпы өмірінің үштен бірі, яғни 25 жылын ұйқымен өткізеді екен. Жалпы 75 жыл орта жас өмір сүреді десек, 25 жылын ұйқымен өткізеді екен. Ал 7 жылын ұйықтап алсам ба деген оймен өткізеді екен. Осындай бір керемет деректенген бізде қазір сәл ғана музыкалық үзіліс, кейін осы тақырыпта біздің меймандарымызбен сұхбаттасатын боламыз. Құрметті көрермендер, сондықтан өмірлеріңіздің көбін ұйқымен өткізуге тырысыңыздар. Сіздер істейтін ақын дүниелер өте көп.
Я құрметті көрермендер, сіздердің құрметтеріңізге Кенжібек және де Жаңабай тамаша әуен жарқады. Көңілдеріңізден шыққан болар деген ниеттеміз. Бұл жаңа күн бағдарламасы 2 сағат төңірегінде тікелей эфирде жұмыс жасайтынымызды ұмытпаңыздар. Және де бүгінгі біздің тақырыбымыз жалпы ұйқысыздық, жалпы қалай дұрыс ұйқы деп аталады. Адам негізі бір күндік нормасында 6-7 сағат ұйықтау керек. Дұрыс айтасыз, балалар 10-12 сағат ұйықтау керек болса, қалыпты адамдар 7-8 уақыт ұйықтау керек. Ересек адамдарға, яғни қарттарымызға 6-7 сағат ұйқы жетіп жатыр. Бұл адамның қалыпты нормасы. Дегенмен біз қазір күнделікті өмірде жаңағы күйбең тіршіліктеп кеш жатып, ерте тұрғандықтан адамның мынау бүкіл денсаулығына ол әсер етеді. Құрметті көрермен, біраздан кейін біздің арнайы мамандарымыз келеді, сол кісілермен осындай бір керемет сұхбаттасатын боламыз. Осы ретте жалпы айтады, адамдар ұйықтаған кезде түс көреді ғой, осы түстен де өз бір әсер бар. Мысалға ұлы ғалым жаңағы химияның негізін қалаушы Менделеев түсінде осы бір жаңағы элементтерді көріп, иә, химиялық элементтерді көріп, сол арқылы жаңалық ашқан деп айтады. Жалпы сіздер бір шығармашылық адамысыз ғой, шыны керек, ол жаңағы мәнерлеп оқу болсын, ақындық болсын, шығармашылыққа байланысты осындай бір сәттер бола ма? Бір шабытты түстен алып дегендей. Иә, өлең жазасыз ғой. Өлең жазған кезде иә, жалпы ондай болмай ма? Аха. Кей кездері бір болады, түс көресің, сосын ойыңа түсесің, таңертең ойлайсың, сосын кешке қарай жарайды, осы біріне жазып көрейін деп солай жазып көресің. Жақсы. Енді жалпы балаларыңыздың осы ұйқы тізіміне, тәртібіне қалай қарайсыз? Қандай қадағалаушылықпен қарайсыз енді? Иә. Қадағалайсыз ба? Сабақтарына жіберемін. Енді азанда ол таңертең ерте тұру ол сіздерге дағды болып үйреніп қалған, дұрыс қой? Таңертең сіз жұмысқа тұрасыз, балаларыңыз таңертең сабаққа, таңертең 6-7-те тұрасыз, иә, дұрыс қой? Одан да ерте тұруыңыз мүмкін. Ал кешке балаларыңыз нешеде? Кешке балалар 10-11. 10-11? Иә. Үйді өте жақсы қадағалаймыз. Бір сәт қараусыз қалдыруға болмайды, үнемі көз алдында бақылауда ұстаймын. Әр ата ана енді баласы өмірге келгеннен кейін тәрбиелі, өз қоғамда өз орнын тапқан бір тұлға болғанын қалайды ғой. Енді ата-ананың парызы міндетті. Тамаша. Дұрыс айтасыз, жалпы жаңағы осы ата-ананың жеңісі бұл баланың осындай шарықтап жеңіске жетуі, бұл ата-ана үшін, ана үшін, иә, бұл үлкен бір мәртебе, бір көз қуанышы ғой. Енді осы ретте көріп тұрмыз, иә, қанша міне біздің грамоталар, мадақтамаларымыз тұр, иә. Осы ретте жаңағы өзіңіз айтыпсыз, облыстық байқауларға қатысып жеңімпаз атанды. Тағы да бір қандай байқауларға қатысты сол жайында айтып берсеңіз. Тарих пен жоба ұйымдастырып жеттіңіздер, иә? Жаңағы менің Кшотаным деген облыстық сайысты, жаңағы сол тарих маманымен, мұғаліммен бірге, Камиль апаймен бірге жасады. Камиль апаймен бірге жасады. Сол жобаны тоже бірге, сол жетістікке жеттік. Бірінші жылы шыға алмадық, екінші жылында шықтық. Жалпы менің отаным, иә? Менің Кшотаным сайысы. Менің Кшотаным. Сіздер онда жаңа макет жасадыңыздар ма? Иә, әртүрлі бағытта болды. Бір жылдары тест орындадық, ол тарих бойынша тест болады, тарих. Ал менің Кшотаным дегенде біз осы Павлодар облысының, не осы Ақсу қаласының күн алдық. Одан кейін макет жасағанда мен өзім үштерек ауылымды алдым. Мен болашақта үштерек ауылын қалай елестетем, қандай жетістіктерге жетеді деген макет жасап, макетте көрсеттім. Ой, осы ретте елестетем дегенде бір қиялға ерік беруге болады ғой. Сонда бір ерекше бір мысалға, білмеймін, мен ауылыма елестеткенде мысалы бассейн салып қояр едім деген сияқты ғой. Сонда бір ерекше болды ма, бір ерекше өзіңіздің арманыңыздағы бір нәрсе? Іштерекке қосқыңыз келетін? Болды. Ал ол не бізге? Әртүрлі мысалы спорт комплекс. Одан кейін қазіргі көп нәрселер бар ғой енді ауылда. Сол енді несі, мысалы анда салдым мен желден энергия алатын заттар бар. Аха, энергия қуат алатын, иә, халыққа сол пайдалы дейтін. Одан кейін кішігірім бір завод сияқты нәрсе болса, онда жұмыссыз адамдарды жұмыспен қамту үшін. Сол сияқты. Хорошо. Енді осы ретте жаңа сіз айттыңыз ғой, осы сөзіңіздің арасында енді желден қуат алатын энергия болса, халқымыз бәрін әдемі жақсы өмір сүрсе, иә, оған одан қазір өмір сүріп жатқаннан одан бетер жақсы өмір сүрсе
деген арманыңыз бар, дұрыс қой. Арман тілегіңіз орындалсын, бала тілегіңіз орындалсын. Мен жаңа сіздің мына грамоталарыңызға қарап тұрып, мадақтамаларыңызға қарап тұрып, менде мектеп қабырғасындағы біз енді ана алған әрбір грамота мадақтама қағазымызды файлға салып, үйге мына кілемшелердің бастарын іліп қоятынбыз. Кірген кезде халық келіп, туыстарымыз келеді, олардан көрімдік алатынбыз солай. Енді сіздің жаңағы бір әдемі тағы да туындыңыз бар. Осы мәнерлі оқу сайысында өзіңіздің тамаша топтың алдында көрсетіп, өзіңіздің алғашқы жүлдеңізді алған тамаша туындыңыз, дұрыс қой, өзіңіз мәнерлі оқудан. Сол мәнерлі оқыған дүниеңізді бізге бүгін студиямызға орындап берсеңіз. Қандай өлең оқимыз? Мен ол кезде мәнерлеп оқыдым, Мұқағали Мақатаевтың «Ана сен бақыттысың» өлеңін. Тамаша, «Ана сен бақыттысың». Осы жерде барша көрермендегі барша аналарға арнаймыз. Шығып, мына жерге келе қалыңыз. Мәнерлеп. Ал сіздердің құрметті көрермендер, сіздердің назарларыңызға бүгін студиямызда Назерке Жексенбай мәнерлеп оқудан «Ана сен бақыттысың» деп берді. Ана, сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасындамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіңнен шашылмағын. Байырға берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіл тот басып тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ұлғы сөз басына. Тәңірім, кеше көрсін кесірімді, аспанға жазсам сенің есіміңді. Ана, сен бақытсың, тербете бер, құба талдан иілген бесігімді. Тамаша. Керемет. Жалпы, ақындардың шығармашылығында кімнің шығармашылығын жақсы көресіз? Абайдың өлеңдерін бе, әлде Мұқағалидың сырлы өлеңдерін бе? Мұқағали Мақатаев. Мұқағалидың Мақатаев. Я поэзияның атасы деп жатамыз, я Мұқағалиды. Жалпы, ақынмын деп жатырсыз ғой, өзіңіз қай жанрда жазғанды жақсы көресіз? Лирикалық бағытта ма, әлде өмірдің ащы шындығын жазған өзіңізге жақын ба? Өмір туралы мен өлең шыққанда көбінесе шығарғанда көбінесе бір кейде арнау ретінде шығарамын, кейде сол анаға, әкеге деп солай шығарамын өлеңдерімді. Қаттырақ айтсаңыз, иә. Енді осы ретте сіз әдемі дүниелеріңізді ұсынып отырсыз, өлеңіңізді айтып оқып беріп отырсыз. Енді барша осы Үштерек ауылының әріптестеріне, тұрғындарына, туыс туғандарыңызға әдемі сәлеміңізді жолдап қойсаңыз, кім бар? Сыныптастарыңыз бар ма қазір сізді көріп отырған? Барлығы қазір сабақта шығар, бірақ енді ата әжелеріңіз көріп отырған шығар, дұрыс қой? Иә. Кімге сәлем жолдаймыз? Ата мен әжеме. Ата мен әжемге сәлем жолдаймыз, иә? Тағы да? Ұстаздарыма, барлық адамдарға, яғни сәлем жолдаймын. Одан кейін өзімнің ұстаздарыма ең бірінші, одан бөлек ата мен апама үлкен алғысымды айтамын. Тамаша. Иә, апаңыз бен атаңыздың есімі қалай? Оған Тамара. Иә, бізде осы Назеркенің апасы мен атасына жалынды сәлем жолдаймыз, иә, барынша. Оған атамыз бен Тамара апамызға, иә, осындай кішкентай, осындай немере тәрбиелеп, иә, бала өскенше, немере өлгенше дейді. Осы көз қуаныштарыңыз болып жүре берсін алдарыңызда. Ал, Батима ханым, сізден әдемі жылы лебіз әріптестеріңізге. Қазақ елі аман болсын, еліміз тыныш болсын. Өсіріп атқан балапандарымыз қанаттары талмасын. Ана үйдің берекесі, бала мерекесі дейді ғой енді. Сол ағаш бұтағымен сымбатты, адам ұрпағымен қымбатты дейді осы. Өсіріп атқан балаларымыз білімді, ақылды болып, еліне бір пайдасы тиетінде азамат болсын екен деп тілеймін. Сол енді, ата-ананың басты арманы сол ғой. Жақсылығын көре берейік. Сіздерге көп-көп алғыс білдіреміз, иә, бүгінгі біздің студиямызға келіп, иә, өздеріңіздің жаңағы жүлделеріңізді алып келіп, өздеріңіздің алғыстарыңызды жаңағы анаға деген керемет поэзияларыңызды оқып жіберіп жатырсыздар. Сіздерге
сәттілік тілейміз, алда 11-ші сынып осы жылы жақсы тәмәмдап, ойдағыдай бір өзіңіз қалған маман иесі болуыңызға тілектеспіз. Енді жаңағына сөзіңіздің арасында, басында, сұхбат барысында айта кеттіңіз, осы қызыңыз биыл алтын белгіге үміткер. Дұрыс қой. Сондықтан осы барша ата-анасының үмітін ақтап, ата-әжесінің үмітін ақтап, аңсаған арманыңызға жетіңіз, осы алтын белгіңізді аман есен осы ақтап шығуға, қорғап шығуға тілектесіміз. Тілектесіміз ендіше, ал біздің студиямызда әлде талай жүлделеріңізбен келерсіз деген үміттеміз. Барша осы Үштерек ауылдық орта білім беру мектебінің ұжымына және де Үштерек ауылына жалынды сәлем жолдаймыз. Ендіше біз сіздерге тамаша біздің тараптан бейне баян болсын, көңілдеріңіз көтеріп алыңыздар. Одан кейін саналы минуттардан кейін міндетті түрде жолығамыз, достар.
Я, құрмет көрімдер, әрқашан осы қай жерде жүрсеңізде, қай елде жүрсеңізде, бірақ өзіңіздің ісіңізге адал қызмет етсеңізде, бірақ адам өмірінде ұйқы басты рөлде екен анық, дұрыс қой? Е, дұрыс айтасыз, адамның дені сау болу үшін ұйқының маңызы өте зор. Осы ретте мен бір қызықты дерек айтын деп тұр, Серік мырза. Жалпы біз ұйықтап жатқанда болады ғой, бір дене тітіркете қалады ғой, бір қозғалып қалған сияқты болады. Бұл адамның ұйықтап жатқандағы миға импульстің көтерілуінен адамда жаңағы сонда бір тітіркену болады. Бұл бізде кешірім сұраймын, гипнологиялық шайқалу деп аталады екен. Ғылыми термині бар. Бұл кәдімгідей зерттелінген нәрсе. Бұл қалыпты нәрсе, себебі біз ұйықтап жатқанда миымыз демалады, сонымен қатар жаңағы бір түстер көріп жатқанда сондай бір гипнологиялық шайқалу болады екен. Енді Үмітжан, сізде болды ма жалпы бүгін мысалы түнде түс көресіз, сол түсіңізді өңіңізде де көресіз. Шыны керек пайдаланған сияқты болып тұр. Болып тұрады. Бірақ түс көріп жатып мына өңіңізде немесе таңертең күндіз жүрген кезде бір іс әрекет немесе бір жерге кездесуге бір дүниені көрсеңізде мына дүниені бір алғашқы рет көріп тұрсаңыз да бір жерден көрген сияқты боласыз. Дұрыс айтасыз, болады ондай жағдай. Ол жағдай көбінесе адам өмірінде көп қайталанатын дүние құбылыстардың бірі. Жалпы осы түс ұйқыны ғалымдардың енді шеше алмаған бір тылсым құбылыстардың бірі, тылсым дүниелердің бірі деп табылады. Бірақ адам ағзасына демалу үшін, энергия жинау үшін, мысалы біз телефонда қуатты айтсақ болса, электр тоғына қыстырамыз, қуат жинау керек, дұрыс қой. 5-6 сағат, 3 сағат, 2 сағат мысалы. Ал адам дәп сондай күш қуат жинау үшін, энергия жинау үшін, энергияны мына тамақтан ғана емес, ең бастысы энергияны ұйқыдан алған дұрыс деп отыр. Е, дұрыс айтасыз, жалпы осы ретте бізде бір арнайы бүгінгі тақырыпты жалпы ұйқыға арнап жатырмыз, бірақ десек те осы ұйқымен қатар жаңағы адамдарда оқу білу, иә, осы бір ұйқыдан энергия алғаннан кейін жалпы адамдарды оқу да өте маңызды болып табылады. Осы ретте бізде арнайы дайындалған сюжет бір пайдалы ақпараттарға толы, жалпы балаларды қалай оқуға баулу туралы, соны тамашалап алайық, кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Баланың дүние танымын арттыру үшін не істеуіміз керек? Кітап оқыған дұрыс. Дегенмен жас баланы кітап оқуға қалай үйреткеніміз дұрыс? Сәби кезінен баулу керек десек те, кейде біз көп нәрсені ескере бермейміз. Әсіресе мектепке әлі бара қоймаған баланың кітапқа құлшынысын қалай оятамыз? Онымен қалай әңгімелесу керек? Нені оқытамыз? Нені қаперге алу керек? Балаңызға ертегі кітап оқып беретін болсаңыз, алаңдамас үшін ең алдымен үйдегі теледидар мен компьютерді өшіріп қойыңыз. Сондай-ақ маңайдағы ойыншықтарды жинап, көзге көрінбейтін жерге қою керек. Кітапты бір сарынмен оқудың еш қажеті жоқ. Мәнерлеп оқығанның көп пайдасы бар. Онда да баланың қызығушылығын ояту үшін даусыңызды бірде жоғары көтеріп, төмендетіп, кейде жылдам, кейде баяу күйге түскеніңіз дұрыс. Бұл баланы жалықтырмайды, қайта қызығушылығын оятады. Жалпы түрлі түсті суреті бар ертегі кітаппен жұмыс істеген дұрыс. Арасында балаңыздан суретте не бейнеленгенін өзіңізде жиі сұрап тұрыңыз. О, өте дұрыс айтасың, жарайсың, менің балам өте ақылды ғой деп мақтап, эмоцияңызды жиі білдіріп отырыңыз. Баланы сөйлетіп отыру оның сөздік қорын дамытатын естен шығармаңыз. Безендірілген тақырыптық кітаптың болғаны дұрыс. Бұл баланың қоршаған ортаға құмарлығын арттырады. Мұны белгілі бір уақытта жасаған дұрыс. Түсте, түнде, ұйықтар алдында балаңызды жаныңызға алып, кітап оқысаңыз, сәби оған да үйренеді. Мұны әдетке айналдырған абзал. Егер балаңыз кітап оқып, сурет салып беруге өтініш жасаса, оған болар ренжудің қажеті жоқ. Ерінбеңіз, айтқанын істеңіз. Балаға кітап оқып берудің өзі онымен ашық әңгімелесу екенін ұмытпаңыз. Арасында өлең жаттатып немесе ән айтқызып тұрсаңыз, бұл да жалықтырмайды. Баланың жады мықты, оған кітаптағы кейбір сөз бен сөз тіркестері түсініксіз болуы ықтимал. Оны түсіндіріп беруге тырысыңыз. Сонда ғана оның сөздік қоры көбейіп, сөйлеу мәдениеті тереңдеп, дүниетанымы артады. Ең алдымен балаға кітапты мәжбүрлеп тыңдатудың керегі жоқ. Мұндай қадам оның білуге, үйренуге құлшынысын жояды. Сондықтан өз жасына сай суреттері үлкен, мазмұны лайықты кітап оқып берген дұрыс. Сонымен қатар түрлі түсті қарындашпен боялатын арнайы шағын кітапшалармен де жиі жұмыс істеткеннің пайдасы өте зор. Я, құрметті көрермендер, міне балаларымыз болады, еліміздің болашағы осында кішкентай ғана балақайларымызға қызықты танымдық ақпарат беріп жатырмыз. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз өздеріңізге мәлім. Осы біздің тақырыбымыз ұйқы төңірегінде, жалпы дұрыс ұйқы, ұйқының пайдасы, ұйқының зияны қаншалықты өз бізге немесе ересектерге немесе кішкентай балақайларымызға қалай әсер етеді. Жалпы жаңа туған нәресте
жаңа туған нәресте бір тәулігіне 14-17 сағат ұйықтайды. Жаңа туған нәресте 17 сағат жалпы бір күннің ұйқымен өткізеді. 70% ұйқымен өткізеді. Дұрыс айтасыз, жалпы бұл баланың қалыптасуына жаңа өмірді танып білуіне үлкен зор әсер етеді. Себебі жаңа туған нәресте ананың құрсағынан шыққаннан кейін мына өмірдің жаңағы қалыптастарын, ауа райын, жаңағы ауаны барлығын бейімдеу қажет болады. Осы ретте құрметті көрермен, тағы бір қызықты дерек. Бізде жаңағы балалар 10-11 сағат ұйықтау керек болса, ал жаңа туған балалар 17 сағатқа дейін ұйықтайтын болса, ал әлемдік ғалымдар, мысалға Да Винчи сияқты адамдар, Менделеев сияқты адамдар, олар аз ұйықтайтын болған екен. Күніне 5-4 сағат қана ұйықтаған. Бірақ осындай ғылыми ашуларына бұл түс жаңағы аз ұйықтау кедергі келтірмеген, керісінше бір шабыт сыйлаған деп айтсақ болады. Жалпы адамның ұйқысы да өзінің өмір салтымен байланысты ғой. Мысалға, спортшылар қалыпта ұйықтаса, ғалымдар көбінесе түнде жұмыс істегенді жақсы көреді екен. Ал осы ретте әріптесімді тағы да толықтырғым келіп отыр. Жалпы музыка біз түнде құлаққа салып, музыка тыңдап ұйықтағанда көп жастар ұнатады. Дұрыс қой. Музыка, негізі музыка тыңдап жатып ұйықтағанда адам жылдамырақ ұйықтайды екен. Өйткені музыка адамның жүйке жүйесіне тез әсер етеді, жақсы, жағымды әсер береді. Иә, дұрыс айтасыз. Бірақ қандай музыка тыңдау керектігін де таңдауға жет шығар, себебі көңілді музыка болса түнде билеп ұйықтаймын деп рок тыңдап отырсыз. Дұрыс айтасыз. Құрметті көрермен, осындай бір бүгінгі бағдарламаны өте қызықты тақырыпқа арнап жатырмыз. Егер сіздердің сұрақ-сауалдарыңыз немесе бір өздеріңізде айтар қызықты деректеріңіз болса, немесе бір құттықтауларыңыз болса, біздің арнаға хабарлассаңыздар болады. Төменгі жақта сілтемеде біздің WhatsApp желіміз ашық, және де тікелей эфиріміздің нөмірі жазылып тұр. 3090 біз қоңырау шалып хабарласып, біздің келесі мамандарымызға да сұрақ қойсаңыздар болады. Тамаша. Осы ретте тағы бір дерек айтқым келіп тұр. Жалпы адамдар ұйықтағанды жақсы көреміз деп жатамыз ғой. Қазақтың өзінде айтады, иә, үш арсыз бар, иә. Соның бірі ұйқы болып табылады. Сол себепті де осы бір өмірде ұйқы жаңағы ұйықтаудан бір қалжыраудан арылу үшін спортпен айналысу қажет. Спортпен айналысқан жағдайда ғана өмірге деген мотивация, өмірге деген бір құштарлық арта түседі. Осы ұйқыны жеңетін бірден бір фактор ол бізде спорт болып табылады. Ендеше құрметті көрермендер, тамаша демалыңыздар, түнде ұйықтаңыздар, бірақ өмірлеріңіздің жартысын ұйқымен өткізуге тырысыңыздар. Өйткені өмір қысқа сәт, қысқа ғана ғұмыр, сондықтан барынша істеп қалуға тырысып, жұмыс істеп, қолдарыңыздың жетпеген дүниеңізді жеткізіп қалуға тырысу керек. Ендеше ойнаңыздар, күлкі сіздерге тамаша күлкі сыйлайық. Адам музыка, адам өмірін әдемі әсерге бөлейді, сондықтан сіздердің тараптарыңызға тағы да бір келеміз. Бейне, әуе. Шуақ сыйлап, біз оқиын.
құрметті көремен, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын әрі қарта жалғастырады. Бүгінгі біздің тақырып ұйқының маңызы жалпы ұйқы туралы ақпаратқа арналады. Құрметті көремен, біздің келесі меймандарымызға студияға келіп жайғасты. Қайырлы таң. Бүгін біздің студиямызда қонақта арнайы мамандар, дәрігерлер келді. Саламатсыздар ма, көңіл күйіміз қалай. Бүгін біздің студиямызға қош келдіңіздер. Сіздерді көргенімізге шындықтан қуаныштымыз. Зубайра Қанжығалинова, психолог маман, сонымен қатар Гүлнұр Күниязова, әлеуметтік жұмыс маманы. Қош келдіңіздер. Жалпы бүгінгі тақырыпты я ұйқыға арнап жатырмыз ғой, екінің басындағы мәселе деп ойлайм, ұйқысынан ояна алмау, немесе керісінше көп ұйықтау, үнемі қалжырау сияқты. Өздеріңіз маман ретінде айтып өтсеңіздер, жалпы дұрыс ұйықтау режимі туралы. Қалыпты адамда қандай болу керек? Жалпы енді осы ретте біз енді көбіміз көп ойладық, жалпы ұйқысыздық осы қандай маман шақырамыз деген кезде ол осы ұйқы туралы сіздердің салаларыңызға жататын сияқты, дұрыс қой. Өйткені ол дұрыс ұйықтамаса адамның психологиялық немесе жүйке жүйесі шығарады. Сол төңірегінде айта кетсеңіз, жалпы адам жалпы ғалымдар айтып отыр ғой, мысалы осынша сағат ұйықтау керек. Сіздердің шынымен де зерттеу оқуларыңыз бойынша адам қазіргі таңда қанша сағат ұйықтау керек, қанша сағат демалу керек қоғам әсері бойынша? Жалпы адам 8 сағат жеткілікті, 8-9 сағат жеткілікті. Егер адам таңертең 7-де немесе 6-да тұрса, 10-11 аралығында түнде ұйықтаған дұрыс. Жүйкесі жұқармағандай, таңертең жақсы тұрып, ой-пікірі бәрі жақсы болғандай. Ал егер де әр жасқа келіп тоқтаса, сәбилер, жаңа туған сәбилер, ол бала сәбилер 20-21 уақытылы ұйықтау қажет. Ал егер де 1 жастан 5 жасқа келсек, ол балалар 15-13 сағат. 5 жастан 12 жасқа келсек, 10-12 сағат. Егер де 12-18 жасқа келсек, 18 сағат. Ал 45 жастан бастап жоғары келсек, 8 немесе 7 сағатта ұйқы қажет. Ал егер де бала ұйықтап жатса, онда себепсіз оны оятуға да қажет емес. Ол өзі тұруға болады режим балада. Сол режимға байланысты бала уже өзі уақытылы тұрады. Бір уақытта ұйықтаса, бір уақытта тұрса, бала режимға солай қалыптасып кетеді. Тамаша. Негізі пайдалы ұйқы ол кешкі сағат 10-нан түнгі 1-ге дейін екен. Сомнолог мамандар айтқан. Кешкі сағат 10-нан түнгі 1-ге дейін. Не бар 3-4 сағат болды? Иә. Сонда орысша айтсақ, енді выработка коллагена бет әлпетінен жақсарады кісілердің. Дұрыс айтасыз. Ол да өте маңызды. Иә, өте маңызды. Сонда кешкі сағат 10-нан 1-ге дейін ұйықтап, арғай не істейді сонда? Арғай ұйықтамай жүрді ме? Жоқ, оны ұйықтай, просто ең сол жақсы, өте пайдалы, сол уақыт болып саналады. Бізде көп балалар, көп адамдар жұмысқа таңертең тұрады, но олар сағат 10-11-де ұйықтамайды, түнде 1-2-де ұйықтайтын адамдар бар. Балалар бар, түнде 1-де, 2-де ұйықтайды, сотка арқылы, планшет, гаджеттар барлық соларға әсер етеді. Түнде светті сөніп тұрады, ол балалар алатта, сотқа арқылы қарап жататта дұрыс ұйықтамайды. Таңертең тұрғанда ұйқысы қанбайды, көңіл күйі болмайды, ренжулі болады. Әр күнде істеп жатқан ісін дұрыс істей алмайды қалады сол уақытта. Енді осы ретте бір дерек келтіруге кім келіп отыр. 1965 жылы Рэнди есімді азамат, Америка Құрама Штатының азаматы 11 тәулік бойы ұйықтап Гиннестер рекорд кітабына енді отыр. Ойлаш, ол мүмкін ба жалпы? Енді дәрімен ұйықтамаса, бірақ 11 тәулік ұйықтау біраз күшті. Қалай ойлайсыз, жалпы енді осы ретте айтқым келіп тұрған, көп ұйықтау немесе ұйқысыздық адам ағзасына, жүйке жүйесіне, психология жүйесіне, сіз маман ретінде айтып өтсеңіздер, қалай әсер етеді? Ал енді көп ұйықтаса да ол адамға зақым келтіреді, аз ұйықтаса да адамға зақым келтіреді. Көп ұйықтаса ол таңертең тұрғанда басы ауырып, көңіл күйі де болмайды, не істеп, қалай тұрып, не істеу керегін де ұмытып қалады.
и сол әсер етіп, кішкене денсаулығына да сыр береді. Неге адам ұйықтап отырған? Менде бізде болады кейбір жағдайда. Бір ұйықтамай жүріп-жүріп келіп, ұйықтаған кезде, таңертең тұрған кезде басыңыз ауырып тұрады. Керісінше, түнде жаттағанда жақсы жаттыңыз, бірақ басыңыз ауырған жоқ. Таңертең тұрсаңыз басыңыз солқылдап ауырып тұр. Неге? Ол неліктен деп ойлайсыз? Жоқ, ол мүмкін мен енді қатты ұйықтағанның белгісі ма, сонда қалай болады? Ол да мүмкін, ол да мүмкін әкелуге сондай. Негізі дұрыс ұйықтау, сапалы ұйықтау болу керек қой. Ұйықтардың алдында бір екі сағат бұрын, екі-үш сағат бұрын маңызды ол өте мәселе тамақтанып. Сосын бір сағат, екі-үш сағат бұрын. Ол өте маңызды. Мына организмға айтады ғой дәрігерлер, нагрузка беріп қоюға ол нетіп. Сіз ұйықтап жатасыз, а сіздің органдарыңыз жұмыс істеп жатады деп айтады ғой. Сізге негізі осы, жаңа сіз айтқан сияқты, ұйқының алдында екі-үш сағат бұрын тамақтанып барып ұйықтау керек дегенде, тамақтанғаннан кейін, үш сағаттан кейін біраз ұйқыға берілген дұрыс деген сияқты ғой енді бізге айтқанда. Бірақ біздің қазақтарға болмайтын сияқты. Түнгі сағат 12 кезінде ба, 12 кезінде ет жеп адамыз ғой. Шай ішіп. Түнгі сағат, таңғы сағат, үш кезінде, төрт кезінде ұйықтап жататын кездер болады. Дұрыс па? Жалпы енді айтыңыздаршы осы ретте, ұйқының режимін бұзып алған адам қалай, қандай, неге, қандай ауруларға шалдығы мүмкін? Түнгі ұйқыны бұзып алған, ол болады жұмыс бабымен. Бар адамдар, которые түнгі уақытта жұмыс істеп, таңертең келіп ұйықтайды. Сол да мүмкін болады. Сосын түнде адамдар болады, таңертең жұмыс істей алмайды, түнде жұмыс істейді. Еркінше таңертең ұйықтауға ұйықтайды. Кеше біздің студиямызда эстрада жұлдыздары болды. Бақтияр Тайлақбаев, Өктем Алтай, сосын Асан Переш, жарық жұлдыздар. Сол кісілер енді ұйқысыздық туралы сұраған кезде, ол кісі енді сол төңірегінде айта кетті. Біздің басты проблемамыз, басты қажеттілігіміз өзімізге. Ең бірінші күресетін дүниеміз, мына дүние басқа сахна емес, ол біздің ұйқымыз дейді. Сіздер үшін ол ұйқы деген үлкен проблема. Зүбәйра ханым, жаңа өзіңізде айтып өттіңіз, адамның түрлері болады. Мысалға түнде ұйықтайтын, керісінше күндіз ұйықтап жүретін. Осы ретте бізде дайындалған сюжет бар, соны тамашалап алайық. Кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Тәулік ішіндегі ұйқы режиміне байланысты адамдарды үкі немесе бос ұрғай деп бөлуге болады. Алайда жұмыс уақыты әртүрлі мезгілде болуы мүмкін. Мұндай жағдайда ұйқы режимін қалай басқаруға болады? Бос ұрғай. Бұл типтегі адамдар таң сәріде ұйқыдан сергек тұрып, іске кіріседі. Алайда олардың қарқынды қуаты түс ауғанға дейін ғана жетеді. Кеш батқан сайын бос ұрғалардың белсенділігі төмендеп, шаршап қалады. Кешкі сағат 9-10 шамасында бос ұрғалардың ұйқыға кететін уақыты. Сондықтан оларға күндізгі жұмыс режимі ыңғайлы болып келеді. Бос ұрғай оларға түскі үзілісте бір мызғып алған пайдалы, әйтпесе күш-қуаты кешке дейін жетпей қалуы мүмкін. Түстен кейін ұйқысы келетін адамдарға салқын душ қабылдап, дым болмаса қолын білегіне дейін салқын сумен жуу керек. Сонда ұйқысы ашылады. Мамандар бос торғайларға таңғы уақытта кофе, энергетикалық сусындар ішпеуге кеңес береді. Үкі. Бұл типтегі адамдар түске дейін ұйықтағанды ұнатады. Үкілердің ұйқыдан тұратын қалыпты уақыты таңғы 11-ден кейін. Алайда жұмыс берушілер адамдардың ұйқы режиміне ыңғайлы жұмыс кестесін құрмайды. Сондықтан үкілер де бос тұрғайлар да бірдей уақытта жұмысқа баруға міндетті. Қалыпты жұмыс уақыты таңертеңгі 8-9-да басталатынын ескерсек, үкілер жиі сөгіс алатындардың қатарында. Ұйқыдағы 5 минут аксиомасы деген ұғым сізге таныс па? Үкілердің ең басты қиындығы да осыған байланысты. Оятқышты белгілі бір уақытқа қойғанымен тағы 5 минут жата тұрайын деген ой бұл типтегі адамдарды үнемі артқа тартады. Сондықтан мамандар оятқышты төсектен алыс жерге қоюға, таңды әдемі әуенмен бастауға кеңес береді. Үкілердің физикалық белсенділігі түскі 2-ден кейін оянады. Осы уақытта оның тау қопарарлық қуаты болады. Бұл типтегі адамдардың интеллектуалдық қабілеті 1-2 шамасында және кешкі 6-11 аралығында ашылады. Кептер.
Йоқы режимі кептер типіне сәйкес келетін адамдардың өмірі де жұмысы да қалыпты болады. Олар йоқы режимін кез келген оқиғаға сәйкестендіре алады. Кептерлердің қабілеті де күні бойы бір қалыпты болады. Сондықтан кеңсе қызметі халыққа қызмет көрсету орталығы сияқты тұрақты жұмыс орындары кептер ұйқылы қызметкерлердің жоғары бағалайды. Үкілер де бос тұрғылар да күн тәртібін ретке келтіру арқылы кептерге айнала алады. Бірақ ол үшін кем дегенде 21 күн уақыт керек. 21 күн бойы бір әрекетті қайталап, бір уақытта ұйықтап оянған адамда әдет қалыптасады. Жаз мезгілінде көптеген адамдар бос тұрғыға айналып, таңғы сәулемен оянуды әндетке айналдырса, қыста үкіге айналып, жылы көрпені қимай ұйықтайтындар да кездеседі. Я құрметті көрермендер, міне жалпы ұйқы туралы қызықты танымдық ақпарат ұсындық. Көңілдеріңізден шығып, сіздерге пайдасын тигізіп жатса, бір жерге тұрып алыңыздар. Шын мәнінде өздеріңіздің дендеріңіз сау болсын десеңіздер, осы ұйқымен былай айтқанда дос болыңыздар. Және де бірақ соның өзінде ұйқы дос болып қойбай, жұмысқа бармай қою деген жоқ. Бірақ өзінің уақытылы ұйықтап, уақытылы тұрған сіздің өміріңіздің ұзартуына бірден бір септігін тигізеді, дұрыс қой? Самаша, иә. Жаңа ғана көріп жатырмыз, иә, адамдар екіге бөлінеді. Жаңа бос тұрғай, түнде ұйықтайтын қалыпты адамдар таңертең жұмысын. Бірақ олардың өзі түстен кейін ұйықтап алу қажет дейді. Бір энергияға толу үшін, қайтадан күш-қуат алу үшін. Сіздер қалай ойлайсыздар, адам күніне түстен кейін ұйықтаған жөнді, жалпы ересек адам шығы балаларға жарайды, түсте ұйықтаған жақсы. Өте дұрыс айтады, осы ретте шынманде көп кісілер, кейбір кісілер болады, менің әріптестерім де бар. Жұмысқа барады, мысалы жұмыста отырамыз кейбір кезде, ол біз асқа кеткен кезде, ол айтады, жоқ, мен ас ішпеймін. Мен өзімнің нормамды жеп алғам, мен бір сағат немесе жарты сағат мызғып алсам болды дейді. Соны кәдімгі дағдыға айналдырып жүрген, ол қаншалықты дұрыс. Үйде бізге айтса, біз мамырға ұйықтай береді екен деп ойлаймыз. Бір жағынан ол да дұрыс шығар. Сомнолог мамандар айтқандай, дневной сон деп айтады ғой. Мына Қытай мемлекетінде обед ішкен мезгілінде 20-40 минут уақыт беріледі екен, кісілер жатып, кішкене тынығып алған. Арнайы ұйықтайтын уақыт. Арнайы ұйықтайды. Өте мынадай үлкен зауыттарда, фабрикаларда. Сонда дейді, это влияет на качество производительности труда дейді. Ол кішкене мызғып алып, сосын жақсырақ жұмыс дейді. Міне темірдің өзі, міне машина кішкене тұрады ғой 1-2 күн. Қандай ол сұрап тұрады. Сонда енді. Иә, сондай бір тарихи мәліметтер бар, иә, мәліметтер бар. Бұл адамның жаңағы жұмыс өнімділігін арттырады. Негізі өте керемет тактика. Негізі әр бастықтар осыны қолданса ғой. Біраз кісілерге жақсы болшы, дұрыс қой. Жұмыс та жақсы істелінеді, иә. Адам да мазасызданбайды. И этот демалып та алады дегенде. Бірақ осы ретте бір нәрсе айтсам болады ма? Жалпы демалудың да бір әдебі бар деп ойлаймын. Шыны керек, қазір демалғанда барымыз аламыз да, телефонды алып, соны көріп ұйықтаймыз. Онда ми демалмайды деп ойлаймын. Осы ретте маман ретінде айтып өтсеңіздер көрмеге. Бізге негізі гаджетпен ұйықтауға кеңес бермейсіздер ма? Қалай? Әлде мысалға жақсы дегенде қалай түсінуге болады? Демалу деген мысалы, жаңа сіз айттыңыз ғой, 1-2-40 минут уақыт арасында демалуға болады. Бірақ мызғып алып, оны немесе барлығы ұялы телефонсыз бір ұйықтап 45 минут ұйықтап алса болғаны, дұрыс қой? Бірақ тек қана телефонмен емес. Кетудің алдында бір сағат бұрын гаджетті қолдан тастау керек. Солай айтамыз, иә? Теледидарды сөндіріп тастау керек. Спальня бөлмесінде, спальня дейміз ғой енді, сол бөлмеде теледидар да болмау керек. Сосын әйнекті ашып, дұрыс ауа жету керек. Душты бір сағат бұрын қабылдау керек. Дәрі дәрмекті де бір сағат бұрын қабылдау керек. Бір стақан су ішу керек. Жатар алдында бір стақан су ішу керек. Иә, иә. Да, ағзаға. Сосын мына қазір айтамыз ғой, неше түрлі арома масла дейді. Иә. Соны өзіңіз қандай иіс өзіңізге жақсы көреді, сіз соны қойсаңыз, ұйқыңыз сапалы болады, дұрыс болады. Ол да әсер етеді, иә? Иә, өте. Біз өзіміздің балаларымызға сондай пример көрсетсек, балаларымыз да солай істейді. Айтады ғой, айта берме, өзің пример бол, сонда балалар соны балаларға, немерегелерге солай дұрыс. Енді біз көгілдір экранның алдында отырған барша
көрермендердің енді барлығы демейін, енді бар шығар деп ойлаймын. Өйткен барлығымыз жатамыз деп, жатын бөлмемізге кіріп, мысалы, түнгі сағат 12 кезінде жарықты өшіріп, ұялы телефонды қосып, сонымен 2-3 сағат жатып, одан кейін барып, ұялы телефонды тасып, содан ұйықтайтын болады. Ол, адам мазасызданып ұйықтайды, қозғала береді. Телефонды сөндіргенде ұйқыда келмейді. Біраз ан жаққа аунап, мына жаққа аунап, мазасызданып, өзінің денесіне демалтуға да қажет бермейді. Содан кейін мына сотовый телефон көзіне, миына дұрыстап ұйықтамау, демалмауына көп әсер береді. Сондықтан мына телефонды жаңа әріптесім айтқандай, 2 сағат ұйықтардың алдында сөндіріп ұстап, алып ұстаған дұрыс. Әсіресе балаларға. Көп ата-аналар бар, балаға көп жүре бермегенде, жүгіре бермегенде, ана сотовый телефонды или планшетті беріп қояды да, мультиктарын қойып қояды. Ана мультикқа қарасаң, өте яркі секраны дейді ғой, сол балаға көзіне зақым келтіреді. Сосын бала оны қарап, дұрыс ұйықтай алмайда қалады. Оны еще түсінде де көруге болады. Дұрыстап ұйықтамай, или жылап, или қорқынышты бір қазір неше түрлі мультфильмдер болып жатыр ғой. Сол да әсер етеді балаға. Сондықтан таңертең бала тұрғанда, бала бақшаға барса, мектепке барса, көңіл-күйі болмай, ренжулі болып, неге мені мазасыздан оятасы, мен барым келмейді, ауырып тұрым деген сияқты сондай сылтаулар айтады. Ол барлықсы мына теледидар, или мына планшет, интернет, сотка арқылы. Шын мәнде, таңертең ұйқыңыз қанбаса, таңертең ұйқының тәтті ұйқыдан оянудыңыз үлкен бір проблема, дұрыс қой. Енді осы ретте жалпы ең алғашқы оятқыш, яғни будильник сағат, ол 1787 жылы ойлап табылыпты. Ойлаңызшы? Енді негізі осы ретте сұрағым келіп отыр, әр адам жатқан кезде қалай дұрыс жату керек. Сол да әсер етеді. Мысалы, көп кісі етпеттеп жатады. Оған жанасы, қалай жатқан, мысалы, мамандардың өзінің кеңесі бойынша, қалай дұрыс жатқан, дұрыс абзалдарға? Енді әр кімнің өз жатысы бар, дұрыс, қалай оған ыңғайлы, солай жаты. Егер де осылай дүзу жатса, ол таңертен тұрғанда күні бойы осылай тура жүріп жүретті. Көп адамдар бар, бұлай кішкене аяғын бүгіп жатқан. Сол аяғын бүгіп жатқанда кішкене демалып, сол жақсы ұйқыға тартады. Аяғын бүгіп жатқанда. Бүгіп? Қырынан жату керек па? Қырынан жатып, бүгіп жатқан. Енді көбінесе сол жаққа жатады, но оң жаққа жатқан дұрыс енді. Енді қалай ыңғайлы адам солай жатады. Сосын аяқтың арасына бір жастық шақ деген сияқты, осындай бітте, осындай подушечка деген сияқты, сонда аяқтың арасына қойып қойға болады. Ал егер де мына былай немен сол жағымен, оң жағымен жатса, мына арқаға да бір осындай валик сияқты нәрсе қойып қойға болады, ол адамға көмек береді, нагрузка болмағандай. Ол да ескерілуге қажет нәрсе, иә, шыны керек ұйықтағанда көбісі жаңағы етпетімен де жатып жатады, иә, бірақ ол денсаулыққа кері зияны бар деп естідім. Бұл жаңағы тыныс алу жолдарына жаңағы адам қысылып жатады дейді да, бірақ олай жатқан ыңғайлы өз басы. Енді адам өзінің ыңғайлы несін табады ғой, қалай оған ыңғайлы, солай өзі ұйықтайды. Мысалы, біз қазақ халқы өзі мамық төсектерді қазір жақсы көреміз ғой. Астымызда осы матрас, матрасы жұқа болып кетеді, оның үстіне келген кезде, мысалы, шыны керек, қонақтар келген кезде, жеңгелерім, мысалы, үйде өзімнің жарым, қонақтар келген кезде, төсек салған кезде, төсек жайлап берген кезде. Үлкен матрас, матрастың үстінен матрас, матрастың үстінен төсеніш, төсеніштің үстінен көрпе көрпе. Енді қазір дамыған жай ғой. Иә. Бізде қаншалықты пайдалы. Иә. Ертең ана бақсының ана кісі бір жатыс, біраз уақыт жатса, мен ойлаймын, ана кісі бірақ еңкейіп қалады дейді. Дұрыс айтасыз, осы дамыған сәтте біздің қаншама ортопедиялық салондар бар, магазиндер бар. Бізден қаламызда міне Тамерлан деген ортопедиялық салон бар. Кез келген кезде барып, матрас, ортопедиялық дейді ғой, подушка ортопедическая, қандай өзіңізге, онда мамандар бар, өзінің консультациясын береді, қандай сізге
әрбір адамның өзінің аурулары болады енді. Жас келгенде 40-тан асқасын енді хронический заболевание дейміз ғой. Ол осы жас кезінен дұрыс ұйықтамаған, дұрыс өзіне пайдаланбаған, сосын осындай неге әкеледі ғой енді, осындай. Сол жерге жүгінсе енді барса, обязательно кеңес алып, өзіне дұрыс пайдалануға қажет нәрселерді алуға болады. Дұрыс айтасыз. Осы ретте психолог маманда отыр ғой, шыны керек жаңағы адамның жатысына қарап, мінезінде байқауға болады дейді ғой. Осы қазақтың ұлы тұлғасы Төле би, ал былайдың былай екі қолын жайып жатқаның ел билеушісі болады, халықтың басшысы болады деп айтқан ғой. Иә? Осы ретте жалпы басқа мысалы қырынан жату болсын, шалқасынан жату, оның бәрі бір психологиялық адамның мінез құлқын көрсетеді, иә? Сондай бір деректер естілуші. Ол қаншалық шындық? Енді ол енді мінез құлқына ол байланысты жаңа айтқандай өзі қалай алдынан үйренеді, оған қалай ыңғайлы, соған байланысты. Сосын мына адам ұйықтардың алдында мына көп ойла, бір бірдеме қорқыныш болса, себептер болса, оны артылу ойлау керек. Өйткені қатты ойланып кетсе, дұрыс ұйықтамауда мазасызданады да, содан стресс пайда болады. И адам өз-өзін шаршатып, содан кейін біраз уақыттан кейін ұйықтайды. Ал енді мына мінез құлқына келсек енді, адамдар бар түк ұйықтайтын. Ол енді түк жүріп, осындай бәрін дұрыс, уақытлы деген сияқты. Бір уақытта сол дүзу істегенді жақсы көріп тұрады да. Ал енді бір адамдар бар, өзіне ыңғайлы жағын табады да, ол кісілер енді қалай дұрыс, ыңғайлы, өзіне жағымды болғандай, өзінің керекті нәрсесін соған артады да, солай дұрыс деп жүреді. Иә, осы ретте жаңағы сіз айтып отырсыз, тамаша ақпарат беріп отырсыз ғой. Әріптесімде жаңағы өзіңіздің ойыңызбен бізге келісіп отырмыз. Шын мәнінде жаңағы бірақ көбінесе кәрістер және жапондықтар таза, қатты жерде тақтайда жатқанын жақсы көреді екен. Өйткені ол омыртқаның түзу болуына ең бірінші дұрыс әдемі ұйықтауға әсер етеді екен. Бірақ ол кісілер, уже ол халық жастық мүлдем қолданбайды. Білесіз бе? Неге? Өйткені білмеймін енді, біз жастық қолданып жатқанды жақсы көреміз да, басымыз дөй жоғары шығып, өзімізді бір өзімізді патша сезініп жатқанды жақсы көреміз. Жалпы ұйқы жетпейді, осы жаңа зет түнде қарап отырып, сол туралы ақпарат жинап отырған кезде бір қызықты ақпаратпен жолықтым. Сол кезде ұйқы жетпеген, ұйқысы шала болған, ұйқысы жетпей өмір біраз ұйқысыздықпен душар болып жүрген адам семіздікке де бейім болады екен дейді. Бірақ маған қатысы жоқ. Дұрыс айтасыз. Ендеше бір осындай бір деректерімізді, бір қызықты сұхбатымызды бір әсемімен өрнексесе, кейін сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Жігіттер, менде жақсы идея бар. Жүріңдер. Алматыға алып қашқым келеді. Ай, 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 ай.
қайнат, шай қайнат, қуғыншылар айғайлап, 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 Алматыда пай-пайлап, думандатып айғайлап, билейікші, ей, той-тойлап. Қиындықта қасынан табылғаны мен. Қалай тауандарын жолта, полиция шақырған. Сәрепа, не болды? Түпкі мақсаты мүлде қарамағайша. Сәрепа екеміз қошқысы келетінді айтты. Әлде басқа біреуің бар ма? Я, бар. Мен сен сүйем. Екеміз үйренеміз, тосып. Жібер қолымды алыптым. Қозыме көрінбе. Сезім толқыны. Толқын үйге қайты. Мен сені қайды екеніңді білем. Егер қайтпасаң, мен сенің артыңнан іздеп барам, толқын. Жердің астына кіріп кетсең де, мен сені тауып алам. 30-шы қаңтардан бастап, ұлттық арнада. Кемеде жүргенде, әкем маған қара теңіз сияқты бол дейді. Апа, теңізді қараш. Бұл теңізді де тек қана терезеден көреміз бе? Күн сайын. Жақыннан тамашалағың келе ме? Нәзік сезіммен саулаған. Неге соншама жақсылық жасап отырсың? Бер қара шырақ, біз қара теңіздіктерміз. Кіріптар жандарды қорғаймыз. Махаббат тұтқыны. Қазақстанда. Сен маған сенесің бе? Ендеше тәуекелге берілейін. Я, құрметті көрермендер, біздің арнамызда жақында ғана бастама алып, осындай тамаша сіздер көре алатын керемет телехикаялар бар. Сондықтан әрқашан арналарыңыз қосулы болсын, осындай керемет телехикаларды тамашалаңыздар, көріңіздер. Ал біздің студиямызда бүгінгі керемет қонақтарымыз отыр, бүгінгі тақырымыз өздеріңізге мәлім. Жалпы ұйқының пайдасы мен зияны. Осы ретте жалпы жаңа ғана біз жалпы қалай жату керектігін талқыладық. Осы ретте ұйқы алдында жақсы ұйықтау үшін бір қандай әдетті қалыптастыру керек. Бір әдеттер бар ма? Мысалға жаңа ғана айтып өтінде, бір стақан су ішіп алса жақсы ұйықтайды деген сияқты. Тағы да бір әдеттер бар ма? Біз білмейтін. Ал мінекей ұйықтардың алдында адам өз міне алақаны, міне қолында көп өтетін нелері бар. Иә, нүктелері бар, точкалары дейді. Әр точканы басып массаж жасаса, онда ұйқы да жақсы болады, адам өзі жақсы әсер алады, расслабление организма дейді ғой, солай болады да. Алақанды. Алақанды. Міне былай жай сипау емес, можете крем жағуға, кремді жақпаса да болады, өз еркі. Әр нені, әр саусақты осылай массаж жасап, әр саусақты қажды точканы басып, бір қолға 5-10 минут, екінші қолға 5-10 минут. Әр саусақтың точкаларын басып, массаж жасауға болады. Мына жерді де ұмытпау керек, әр саусақты алып массаж жасап, сосын мінекі мына ладонь дейді, мына жақты тоже алақанды жақсылап массаж жасап, осылай әрекеттесе өте жақсы болады, қан қысымына, содан кейін расслабленияға өте жақсы болады да, и пайдалы ұйықтауға. Ал балаларға істеуге болады? Балаларға да істеуге болады, иә. Сосын мына бала жақсы ұйықтау үшін мына құлаққа жасауға жақсы. Мысалы, мына құлаққа массаж жасағанда бала жақсы ұйықтайды да, тезірек ұйықтап кетеді. Оған да жақсы әсер етеді. Сосын міне ұйықтардың алдында мына май алып, қолыңыз жақсы жүргенде мына табанға да жақсы істеген. Особенно мына түнде ұйықтардың алдында. Әр міне аяқтың саусақтарына осылай жақсылап массаж жасап, оны біраз дененің нүктелері аяқ табанда, аяқтың табанында, мына қолымызда. Мына күлігі табанға и саусақтарыңызға жақсы массаж жасап,
содан кейін мына табанымызды бүкілін жақсылап массаждайық та осылай нүктелерін басып басып соны жақсылап массаж жасаса ол айтады ғой адам шаршағанды басады ұйқыға тартады сосын организм кішкене босайды и сонда жақсы ұйықтайсыз и адам ұйықтай алмай жатқанда осыны істегенде жақсы ол өзі шаршап содан кейін ұйықтайды егер массаж жасап оқу көрсе тұрмыз қазір иә осы ретте мен де анам маған үнемі аяғымды ұйықтар кезде сол еркелеп жатқан кезде аяғыма массаж жасап беретін бірақ сосын мына бас бармақ бар ғой аяқтағы бас бармақтың соны жақсылап былай уқаласа адам ұйқыға тезірек кетеді бір ұйқысырап дейді ғой қалжырап ұйықтап кетеді тезірек ұйқыға кетеді и мына аяқтағы мына үлкен бармақ ол жақсылап массаж күнделікті істесе ол памятьқа да жақсы керемет құрметті көрермен түртіп алсаңыздар болады иә шыны керек есте сақтау қабілетіңіз өте жақсарады иә жақсарады мына лекарствоға байланысты болмай мына басқа нәрсеге жүктенбей ана жай өзіңіз массаж деп отырсаңыз күнделікті 5 минут сонда сізге мына памятьқа жақсы әсер етеді иә дұрыс айтасыз жалпы міне ұйқының әсері көп осы ретте жаңа ғана бір деректерден оқу бойынша адам егер 4 сағаттан аз ұйықтайтын болса күнделікті мысалы 4 сағат мысалы жаңа ғана иә 4-ке дейін телефон қарап таңғы 7-те жұмысқа кетіп жатса онда адамның мына есте сақтау қабілеті күн сайын азая береді екен төмендей береді сөйтіп жаңағы бізде болады ғой шыны керек қарапайым өмірде мынау гаджетқа сеніп қалдық қой бір нәрсе болса әйтеуір жазып аламыз да солай жүре береміз сол себепті де барынша дұрыс ұйықтауға кеңес бересіздер иә енді осы ретте анам массаж жасайды деп айтып жатырмын ғой осы ретте анам мезгілсіз уақытта ұйықтама деп айтатын сағат бесте бір кезде ұйықтап жатқан кезде оятып алатын тұр мезгілсіз уақытта ұйықтама деп ал ол мезгілсіз уақыт деген қай уақыт сонда айтып берсеңіз ал негізі ұйқы үшін барлығы уақыт тиімді сияқты бірақ мезгілі бар мезгілсіз уақыт деген соны қалай түсіну болады ол мына кеш бататын кез қараңғы түсетін кез сол кезде айтатын да апам марқұм үлкен кісілеріміз үйдегі осы кезде ұйықтауға болмайды кішкене біреу үйде мызғып жатса оятып жіберіп жоқ осы кезде жатуға болмайды дұрыс айтасыз күн мен түн таласқан кез деп иә кешкілікте сол уақытта бір кісі енді сырқаттанып ауырып қалса жағдайын сұрамайтын да есте қалған нәрсе сол кішкентай кезден сондай айтып отыратын да үлкендеріміз иә мен енді үлкен апам атам қолында өстім тәрбие алдым сонда жатқанда үйретіп жататын да ауз билля имана шайтани ражим бисмиллахир рахмани рахим деп біз енді совет үкіметінің балаларымыз ғой ұйықтаған кезде бізге иә ол кезде ешқандай гаджет та болған жоқ ешқандай мынадай наушники қазір балалар міне оқу нетіп әсем әндерін тыңдайды бізде ондай болған жоқ біз міне жатып алып сіздер ана тез ұйықтау үшін кілемді суреттерін қарап жататынбыз да солай ұйықтап жататынбыз немесе қолдарыңызбен сол суретті салып айдың сәулесімен солай жатып ұйықтайтын дұрыс қой ондай сәттер көптеген фильмдерде де кадрлар бар негізі балалардың сіздердің жастарыңызды кезде ең бір тәтті кездер дұрыс қой ең бір тәтті кездер ол жерде адам ойлау қабілеті дамиды ол жерде адамның қиялы да кетеді ол жерде тіпті сіз ғарышта басқа ғарышта басқа бір әлемде шарлап жүресіз иә қандай тамаша енді жалпы осы ретте жаңа енді ұйқыны туралы айттық қой енді өзіңіз жалпы қай өңірдің азаматысыз қай өзіңіз туралы айта кетіңізші сіздер келіп алып біз шын мәнінде бір жұмақ қонақ болатынсыздар мен енді өзім Алтай өлкесінде дүниеге келдім сол жақтан бір екі сынып оқып жүргенде осы жаққа бет бұрдық оқуымды бітіріп сәтті тұрмысқа шығып енді осы жақта міне медицина саласында алла қаласа осы жылы күзде 31 жыл болады осы салада жүргеніме иә мен барлығына айтамын менің өте әдемі көйлегім ол менің халатым деп иә 18 жасымда жұмыс істеу бастадым
өте ризамын. Осы жаққа бет бұрғаныма өте өзіме ұнайды. Көп адамдар өзінің тағдырымен көз алдында өтеді. Енді ала жаса, аман есен пенсияға шықсам, кітап жасуға болады. Сондай дәрежем бар. Әлі асықпаңыз. Алла қаласа, бәрі. Сіз қазір таңда магистрсіз, дұрыс қой? Иә, психология. Ата-анаңыз бар ма? Әкем осы... Естуім бойынша міне біздің осы жерде жоғарыда отырған бізді... Екранның ар жағында отырған біздің сіздерге режиссерларымыз айтып жатыр Бақтыбек ағамыздың қызы деп шындық па? Бақтыбек Куниязов деген дұрыс қой? Ол кісі телевизия саласының майталманы. Енді сіз онда телевидениядан алыс кетуіңіз мүмкін емес екен ғой. Неге телевидениеге қайта оралмадыңыз? Неге әкеңіздің ізін жалғастырып, неге осы салада алмадыңыз? Неге медицина саласына кеттіңіз? Менде енді әкем сияқты ондай дәреже жоқ, қабілет жоқ. Мен жас кезімде өте дұрыс таңдау жасадым деп ойлаймын өзім. Тамаша, керемде. Ау. Көп рахмет. Тамаша. Дубайра ханым, өзіңіз айтып берсеңіз. Сіз бізде психолог мамансыз, иә? Психолог маманмын. Мен өзі туып өскен жерім бұрында Целиноград деп аталған. Целиноград Ақмола облысы. Сіздер білетін шығарсыздар, 26-я точка, Малиновка деген, Алжир деген жерден. Мен сол жақтан, ол Ақмол қазір аталады, сол жақтан туып өскен жерім. Сосын мамандық алу үшін неге Целиноградский медицинский училище бітіріп, сол саламен жұмыс деп, содан кейін бертін, уже психологияны бітіріп, бір 12-15 жылдай сол маманда, аха психологиясын мамасында жұмыс жасаймын. Өзім анам қазір сол Ақмола облысында қалды. Қаладан бір 30-35 шақырым. Өзім семьялы, үш балам, үш қызым бар. Павлодарға тұрмысқа шықтыңыз? Павлодарға тұрмысқа шықтым. 30 жылдан аса осы жақта тұрмыстамын. Қыз баланың тағдыры сол ғой. Ер азамат қай жерден бұйырады, сол жерге кетеді. Дұрыс па? Иә, осы мамандық алғаным өзі медицинада жүргесін. Мына кісіге тыңдау білу, есту білу, көмектесу деген сияқты. Сондай маған өзіме жақсы көңілге шықты да, и психология мамандық шыққанда соны бітіріп, сосын медицинаға өзім жүктендім. Сол жақта жұмыс істейін, сол біраз болса да адамдарға сондай көмегім тиер деп. Біз міне мамандығымыз, біз ол адамдар келгенде олардан көп нәрсе аламыз, үйренеміз. Ол кісілер бізден алады. Психологияға, психологқа келгенде көп адамдар ойлайды, сіздер біздің жұмысымызды или ісімізді қандай көмек бересіздер, соны істеп жасап бересіздерді. Біз айтамыз енді, біз сіздерді тыңдаймыз, бірге шешім қабылдаймыз, әр жағын қалай сіздерде өтеді, қалай сіздер ұйықтайсыздар, тұрасыздар, жүресіздер, жұмыстарыңыз қалай жүреді, балалармен қалай жұмыс істеу, ол көп нәрсе өз адамнан байланысты. Тамаша. Енді осы салада сіз он қанша жыл? 15 жылдай сол. Сіз? 31 жыл. Мәссе, 31 жыл. Енді балапандарыңыз бар? Иә, иә. Иә, ұл қыздарыңыз бар. Қазір экранның алдында сіздерді көріп отырған болуы мүмкін, бірақ бәрі сабаққа кетіп, бір өзі балабақшаға кеткені де болуы мүмкін. Сондықтан, иә, рұқсат болса, сіздердің балапандарыңыздың құрметіне біздің тараптан базарлық болсын. Енді құрметті көрермендер, арнамыздан ауыспаңыздар. Кішкентай ғана балақайларымызға мульт топтама әдеттегідей осы жаңа күн бағдарламасының сіздерге тартуы болсын. Оқытының уақыты мол, күн тәртібін дұрыс құру. Өй, өй, кел. Айя, сабағың қалай?
Я барлығы жақсы, бірақ мұғалім бүгінгіде кешігу болмасын деп айтты. Енді сен кеш аулады кешкеден ойнадың. Үй тапсырмасын кеш орындадың, кеш ұйықтадың. Ата, тағы ұйқын келді. Қой, ұйықтаған нес? Сенің күн тәртібіңді дұрыстау керек екен. Үйірмелерің бар, сабақтарың бар. Оның арасында ойнап та үлгеру керек қой, а? Енді саған ұқыпты болып, уақытыңды тиімді пайдалануды үйрену керек. Ұқтың ба, балам? Енді не істеймін, ата? Оны қазір үйге барған соң түсіндірі. Ең бастысы, атаңның айтқанын тыңдап, тілін алсаң болғаны. Жарайды, ата. Жүр, оғы, жүр. Үйге кет. Жүр. Сонымен ертең таңертең нешеде тұрамыз? Жетіде тұрамын. Дұрыс қадамдағы жазық қоямыз. Таңертең жетіде ұйқыдан оянамыз. Сосын беті қолымды жуамын. Жоқ, асықпа. Ертеңнен бастап, өз төсегіңді жинақ қоятын боласың, жарай ма? Мен төсегімді жинасам, әжем мен анам қуанып қала ма? Әрине қуанады. Сосын жуынуға барам ғой. Оған дейін 10 минут жаттығу жасайсың, ұйқың шайдай ашылады. Жарайды. Сосын киініп аласың да, мектебіңе барасың. Сағат 12-де мектептен келемін, түскі ас ішіп аламын. Сосын не істеймін, ата? Мектептен келген соң бір сағат ойнап демалуың керек. Ойнап болған соң үй тапсырмасын орындаймын. Солай ма? Жоқ, балам. Дұрысы, бір сағатта ұйықтап ал. Түскі ұйқының да пайдасы зор. Түстен кейінгі жұмысың өнімді болады. Жарайды, ата. Түскі 2-де ұйықтау керек деп жазып қояйық. Сонсон кешкі сағат 4 пен 5-тің ортасында үй тапсырмасын орындаймыз. Ата, үйірмеге кешігіп қалмаймын ба? Кешікпейсің. 5-те үйден шығып, жарты сағаттай далада серуендеп, асықпай үйірмеге жетеміз. Үйірмеден келіп кешкі ас ішеміз. Сосын балапаннан мультфильмдерді көремін. Одан кейін ертеңгі сабақтың кітаптарын түгендеймін. Киімдерді дайындаймын. Бәрі келді. Бәрін өте тұрсай. Ең бастысы, түнгі оннан кешікпей ұйықтау керек. Ата, осының бәрін бір күнде жасап үлгеремін бе сонда? Әрине, онсыз да күнде істеп жүрсің ғой осының бәрін. Тек бұған дейін ретсіз болды. Уақытты үнемді тиімді пайдалануға қазірде машықтаныңдар. Уақытты ұйықтау, тамақтану, еңбек ету, дем алу, денсаулықты да нығайтады. Ертеңгі жоспарды бүгін жасап қойыңдар. Ұқыпты болыңдар. Ұқыптының уақыты мол. Ал, балам, мына қағазды мына жерге жабыстырайық. Күнде оқып, осы жазғандарды орындап жүрсең, өзің әдепке айналады. Керемет, ата! Bye.
Я құрметті көрермен, ертерек тұрып оянып, жаңа күн бағдарламасын тамашалап отқан жандарға бүгінгі күннің сәттілігін, жақсылығын тілейміз. Бүгінгі біздің тақырып жалпы дұрыс ұйықтау жайлы болып жатыр. Осы ретте біздің меймандарымыз, кәсіби мамандар, психолог маман, сонымен қатар әлеуметтік істермен айналысатын дәрігеріміз де біздің студиямызда қонақта. Осы ретте жалпы енді сіздерді арнайы маман деп жатырмыз, дәрігер маман. Осындай бір сіздерге келе ме адамдар өздерінің ұйқы, мен ұйқыстыққа шалындым, ұйықтай алмаймын, немесе бір көп ұйықтаймын деген сияқты. Өздеріңіз бір тәжірибелеріңізден мысал келтіре аласыздар ма? Осы өмір жолында, осы жұмыс жолында осындай жағдаймен, бүгінгі тақырыбымызға сай жағдаймен жолыққан кездеріңіз болды ма? Иә, болды. Мына финансовый жаққа келсек, жуырда доллар өсіп кетті ғой. Сол кезде бір енді ересек әпкеміз келді. Ұйқым қашып кетті, білмеймін, мазасыздыққа жүгін еді деп келді консультацияға. Сосын отырып, сөйлесіп, оқысымен жарты жыл бойы қалай өткіздіңіз, не болды, стресқа, күзеліске ұшырадыңыз ба, не болды, өміріңізде қандай мәселелері болып жатыр деп, қандай проблемаларыңыз бар, қай жерге бардыңыз, денсаулығыңыз қалай деп сұрап отқанда, ол кісі айтады, мен таңертең тұрғанда теледидар қосып қоям дейді. Сосын неше түрлі жағымды жаңалықтарды естейм дейді. Сосын дейді, мына доллар өсіп кеткені мен давлением күнде-күнгі өсіп бара жатыр дейді. Сосын апай, ол доллардың өскені сізге не керек? Біз не Қазақстанда тұрып жатырмыз, біздің теңгеміз, Құдайға шүкір, барлық кісілер не көреді, соны сіз де көресіз ғой, оны не қыласыз. Ертең ауырып қалсаңыз, кім сізді қарайды? Неше түрлі басқа проблемалар да болады, осложнение болады, ол неге сізге керек? Пульсіңізді міне деп. Сосын, ән мен не істеймін, енді қалай мен қарамаймын деп. Жоқ, басқа да программалар, бағдарламалар бар. Сіз не істеуін білесіз? Сосын айтады, енді скоро дача басталады. Енді, сосын мен айтам, енді дачаға бой бұрыңыз. Расады салыңыз. Ол доллардың өсуі сізге қандай қажеті бар деп. Сосын дачасын бітіріп, күзде келіп тұр. Рахмет, барлығы жақсы. Айтыңызды, мен доллардың курсын түсіріп ешкенде көмегім жоқ. Мен ойлайынды ойлай отырымды жаңа. Ана доллар жаңа 300-400-ге барған кезде ана сіз көтерілді ғой. 600-ге барса ана сіз не болды кетті? Сіз күнде оны теледидарды қосып қойып, ана жақта бір жерде соғыс болып жатыр. Оны қарасаңыз, сіз әсерлі басқа бағдарламаны қараңыз. Өзіңізбен болған әріптестермен сұхбат, замандас клубына барыңыз, теледидар, жақсы кинолар қараңыз деп сол жаққа бет бұрдық енді нәтижесі бар. Өзіңіз нағыз өз мамандығыңызға сәйкес ақыл кеңес беріңіз. Дұрыс қой, психолог ретінде тағы да. Енді осы ретте жалпы ұйқы синдромы дейміз, иә? Дұрыс қой. Ұйқы синдромы мысалы ай кезбе дейміз. Дұрыс қой. Ол қай кезде пайда болады? Сол ай кезбелікке. Мысалы өз басымда болған кішкентай кезімізде, енді ай кезбелік тұрып аламыз, қай кезде тұрғанымызды білмейміз, бірақ бір жерде үйдің бір жерінде жүреміз. Анамыз әкеп, ол кезде қандай әрекет жасау керек? Мысалы кейбір кезде әке шешеміз жататын орнының алдына сулы дымқыл тіреп, яғни дымқыл шүберек әкеп қойып қояды. Ол қаншалықты пайдалы, қаншалықты дұрыс? Білесің ба сол туралы ақпарат бере кетсеңіз? Ай кезбелік туралы. Ай кезбелік, лунатик деп айтады ғой. Лунатик. Ондай балалар да үлкен адамдар кездеседі. Ол жиі кездеседі, бала дұрыс ұйықтамаса, уақытылы ұйықтамаса, ондай лунатиктар бар, но жиі кездеседі, когда стресс алады бала, или анасының, или әкесінің қасында болмаса, жылу лебіздері болмаса, жылулық көрмесе, тыныштық болмаса, сол кезде жиі кездеседі. Мына сіз жаңа айтқандай, су тряпочка төсеп, ондай бар. Но қаншалықты ол дұрыс деген, ол енді әрі зерттелуде,
бір мамандар айтады, ол дұрыс дейді. Бала ана сут нені басқанда дейді, шүберекті оянат дейді. Біреу айтады, ол шошып кетеді дейді. Бір кісілер айтады, мына тазикпен не су қойып қояды дейді. Ол ана аяғын суға басқанда ол оянып кетеді дейді. Бір адамдар айтады, жоқ, оның тесуге болмайды, ол өзі жүріп қайтадан келеді дейді. Но қауіпсіздігі бар, далаға шығып кетсе, бір жағымпаз керек емес нәрсені алып қалса деген сияқты, соған қорқынышты. Сол жағына қорқынышты. Сондықтан әсіресе балаға ұйықтардың алдында әдемі жақсы ертегі оқып, сотовый телефонды алып тастап, ертегі өз тілімен, жақсы даусымен деген сияқты, анасы құшақтап, баласын жақсы көрейін, саған ұйқы өте қажет деп ертегі оқыса, бала тез ұйықтап кетеді. Дұрыс айтасыз, жалпы негізі айкезбе деген бір әлі ғалымдардың нақты негізі осы ретте жаңа бүгінгі тақырыбымызда осындай әдемі бір былай айтқанда ауқымы кең әрбір отбасыға әрбір жанға өте маңызды тақырыпты талқылап жатырмыз ғой шын мәнінде. Бірақ енді бұл жерде біз ойбай біз осындай талқылап шешімін шығарып тастайық деген тұжырым емес, ал бұл тек қана сіздерге осы пайдалы ақпарат беріп, сол ақпарат сіздерге бір септігін тигізсе болғаны деген сияқты үмітіміз ғана. Өйткені біздің бағдарламамыз ақпараттық сазды бағдарлама екенін білу керек. Сондықтан алла сіздер де біздің студиямызға келіп, талғай толыққанды ақпарат беріп, барынша өздеріңіздің тәжірибелеріңізбен бөлісіп жатқандарыңызға мында бір рахмет. Сәрге жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Керемет, шыны керек. Көрерменге де, өзімізге де әлі балаларымыз сұхбат болды деп айталамыз. Өте бір көп мағлұматқа куә болдық. Себебі ұйқы деген қарапайым нәрсе болған күннің өзінде бағдарламаны дайындаған уақытта болсын, сіздермен сұхбат барысында болсын, көп жаңа нәрселерді білдік шынымен де. Сіздерге көп-көп алғыс білдіреміз, иә, осындай бір сіздердің жаңағы емделушілеріңіздің барлығы жазылып кетсін, иә, ешкім ауырмасын, өздеріңіз жұмыстарыңызды сәтті жақсы атқаруға тілектеспіз. Осы ретте, кешір, сөзіңізді бөліп жатқаным үшін, осы ретте сұрақ қойғым келіп отыр. Соңғы сұрақтардың бірі болсын деп ойлаймын. Енді жалпы, егер осы медицина саласын таңдамасаңыз, сіз өзіңізді қандай мамандық иесі ретінде көрер едіңіз? Көре алмаймын басқа салада. Негізі андағы адаса сіздің келбетіңізге кішкене қарасам, сіз бір қазақ тілі әдебиетінің мұғалімі екенсіз. Соған қарай бұрап, соған қарай салыстырамыз да сонымен. Мұғалім бола ма деп. Анамыз, мен әулетім барлығы мұғалімдер негізі. Сіз ғана медицинаға кетіп қалдыңыз, иә? Сіз өзіңіз? Енді медицинада жүргесін, оны былай ойламаппын да, сондай жағын қандай мамандық осыған басқа алатынмын да. Өзіңізді басқа мамандық есінен көре алмайсыз? Енді басқа жұмысқа осылай бару керек қажет десе, әр адам әр жұмысты алып кетеді деп ойлаймын. Самое главное, өзінің тырмысы болу керек. Осы салада енді әзірше өзімді жақсы сезінем. Өзім мен мына кісіні негізі қаржы саласынан көрем негізі. Қаржы бағытында жұмыс істейтін адамға ұқсайсыз. Тамаша, бәрі әзіл ғой негізі. Ал енді сіздерге көптен көп рахмет. Таңдарыңызды, күндеріңізді, бүгінгі жұмыс күндеріңізді былай сәл осын рұқсат сұрап сырып қойып, бүгін біздің студиямызда тамаша көңіл күй әсер сыйлап, қолағай ақпарат беріп жатқандарыңызға мыңда бір рахмет дейміз. Ал экранның ар жағында туыс туғандарыңыз бар, әріптестеріңіз бар, ұжымдастарыңыз бар. Сол кісілерге әдемі жылы лебіз, алғыс тілектеріңіз болса, сәлемдемелеріңіз болса. Өзіңізден бастайық. Ал енді бүгін жақсы күн болып жатыр. Сіздермен сұхбат беріп, жақсы лебіздеріңізді білдіріп, мінекей өте қуаныштымын. Ал осы туған туысқандарымызға, барша әріптестерімізге әрқашанда дендері сау болып, мықты көңіл күй болып, жақсы ұйықтап, жақсы тұрып, көңіл күйлері ашық болғандай, жаман ойды артырып дегенде, жақсы ойды асыру керек. Сол әрқашанда жақсы көңіл күй көп болсын, жақсы сөздер көп болсын. Айтады ғой, адам
өзіне не сыйлайды, соны басқа жұртқа да сыйлайды. Жақсы жағы көп айтсаң, жақсы жақ өзінің қасында қалады да и жүреді. Енді жаңа сөз арасында, бағана әңгімеміздің барысында, сіз сөзіңіздің арасында айтып қалдыңыз. Бүгін менің бір жақын жанымның туған күні дедіңіз. Ал, осы сәтті пайдаланып құттықтасаңыз болады сізге. Иә, бүгін менің Шарбан деген апамның туған күні. Сол зор денсаулық тілеймін, ашық аспан, жұмысы жемісті болып, бала шағала, немерелер бәрі аман болсын. Сол бар жақсылықты тілеймін жанұясына. Тамаша, бізді Шарбан ханымды бүгінгі туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ең басты денсаулығыңыз мықты болсын, жаңағы бізде Зубайра ханым айтқандай, ең басты ұйқыңыз тыныш болсын. Көп-көп рахмет. Енді Гүлнұр ханым, өзіңізге бір жылы лебізіңізді білдірсеңіз. Рахмет сіздерге. Құрметті керекулі ліктер, жаңа күн бағдарламасын қарап отырыңыздар. Тілейдім сіздерге тек қана зор денсаулық. Денсаулық болса, барлығы болады. Денсаулық зор байлық. Сол үшін біз айтқан кеңестерді құлақтарына шалып отырыңыздар. Дұрыс айтасыз. Барлығы дұрыс болсын, жақсы болсын. Сәттілік. Тамаша, көп-көп алғыс білдіреміз. Осында енді әдемі сұхбатымызға көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, бізде қазір сәл ғана музыкалық үзіліс. Құрметті көрермен, ендеше жаңа біздің студиямызға келіп, әдемі тілек ниеттерін білдіріп, және де осы біздің қонақтарымыздың біреуі осы Шарбан есімді әпкемізді туған күнімен құттықтап жатыр екен. Ендеше сол әпкеміздің құрметіне біздің тараптан тамаша бір бейне баян болсын. Бұл бейне өйін сіз үшін. Жаным,
сен талай жазыттың, қанымды тасыттың. Тек қана жаным ғашықпын, ғашықпын, ғашықпын. Бір өзіңе ғана, тек өзіңе ғана. Я, құрметті көрермендер, тарихымыздың тағылымында мағлұматтарға толы өткенімізді әрқашан ұмытпай жүрек. Осындай керемет бейнеролик болды. Өйткені біздің әр қазақтың тарихы таңбаланған дүниелер өте көп, сондықтан қазағымыздың өткен дүниесін, көшін біз алып жүру ол біздің мойнымызға артылған жоқ, сондықтан жас ұрпақ әрқашан осы қазақ елінің көк туын көк аспанда желдіретіп тұғырын ешқашан түсірмейік. Иә, жаңа ғана осы сюжетте түйені көрсетіп жатыр ғой. Осы түйе, жылқы, сиыр сонымен қатар піл сияқты жануарлар тұрып, жаңағы аяғының құрылысына байланысты тұрып ұйықтай алатын жануарлардың қатарынан екен. Тамаша, керемет. Негізі осы дүниеден ақпараттарға толы. Түс көрген кезде, түнде көрген түстің адамзат 90%-ын ұмытып қалады деген. Иә, шыны керек, жалпы ондай жағдай жиі болып тұрады, бірақ өзім түс көргенді ұнатпаймын. Себебі түс көрсем, ондай жағдай болады да, жаңағы дәрігерлеріміз айтқандай, демала алмай қалған сияқты. Ұйықтаған сияқты, как жұмыс істеп келген сияқты болады да. Сіздерде ондай болады ма? Бір әлеуметтік желілерде бір қызықты оқиғалар болып жатыр. Мен осыны дүниемен келіспеймін дейді. Түні бойы түс көрген, түсінде өзінің жұмыс процесін көрген. Айтады, мен қорқам дейді, түс көрдім дейді, түсінде өзімнің жұмыс процесімді көрдім, түсінде таңертең оянар кезінде жұмыстан қайтып үйге келе жатқан сияқты болдым дейді. Одан кейін ұйқымнан ояндым, бір жаман жері оянғаннан кейін қайта жұмысқа кету керек дейді. Қайта жұмысқа кету керек, бірақ ең өкініштісі сол ең алғы жаңа жұмыс істеген жұмыс күнін төлемейді дейді. Иә, дұрыс айтасыз, бұл бір әлеуметтік желіде тараған ақпарат. Иә, осы ретте жаңағы түс деп жатырмыз ғой, түстің бір қазақта бір қасиеті бар, бір ұғымы бар деп, кейбірлер керісінше жаман түс болса, жоқ, ол түс деген орындалмайтын нәрсе деп. Түс жоруы дейді, түс жорушылар болады. Осы ретте жаңағы Менделеев
тәтті өзінің жаңағы Менделеевтің элементтерін түсінде ойлап тапсақ, қазақтың тәттімбеті де осы домбыраны жасалу жолын түсінде ойлап тапқан екен. Білесіз бе сондай бір ақпаратты? Жаңағы Қорқыт атамыз да түсінде қобыздың жасалуын түсінде көрген екен дейді. Осындай бір аңыз деректер бар. Осындай бір ақпарат арқылы түсте аян береді деп жатады я бабаларымызда. Я негізі адам бір түнде 7 рет түс көруге мүмкіндігі бар екен. 7 рет. 7 түрлі түс көре алады, иә? 7 сериал. Иә, 7 сериал дұрыс айтасыз. Байда құрметті көрермендер, ендеше бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыспаңыздар. Сіздерге тамаша ақпарат берейік. Тәулік ішіндегі ұйқы режиміне байланысты адамдарды үкі немесе бос ұрғай деп бөлуге болады. Алайда жұмыс уақыты әртүрлі мезгілде болуы мүмкін. Мұндай жағдайда ұйқы режимін қалай басқаруға болады? Бос ұрғай. Бұл типтегі адамдар таң сәріде ұйқыдан сергек тұрып, іске кіріседі. Алайда олардың қарқынды қуаты түс ауғанға дейін ғана жетеді. Кеш батқан сайын бос ұрғалардың белсенділігі төмендеп, шаршап қалады. Кешкі сағат 9-10 шамасында бос ұрғалардың ұйқыға кететін уақыты. Сондықтан оларға күндізгі жұмыс режимі ыңғайлы болып келеді. Бос ұрғайларға түскі үзілісте бір мызғып алған пайдалы, әйтпесе күш-қуаты кешке дейін жетпей қалуы мүмкін. Түстен кейін ұйқысы келетін адамдарға салқын душ қабылдап, тым болмаса қолын білегіне дейін салқын сумен жуу керек. Сонда ұйқысы ашылады. Мамандар бос ұрғайларға таңғы уақытта кофе, энергетикалық сусындар ішпеуге кеңес береді. Үкі. Бұл типтегі адамдар түске дейін ұйықтағанды ұнатады. Үкілердің ұйқыдан тұратын қалыпты уақыты таңғы 11-ден кейін. Алайда жұмыс берушілер адамдардың ұйқы режиміне ыңғайлы жұмыс кестесін құрмайды. Сондықтан үкілер де бос ұрғайлар да бірдей уақытта жұмысқа баруға міндетті. Қалыпты жұмыс уақыты таңертеңгі 8-9 басталатынын ескерсек, үкілер жиі сөгіс алатындардың қатарында. Ұйқыдағы 5 минут аксиомасы деген ұғым сізге таныс па? Үкілердің ең басты қиындығы да осыған байланысты. Оятқышты белгілі бір уақытқа қойғанымен тағы 5 минут жата тұрайын деген ой бұл типтегі адамдарды үнемі артқа тартады. Сондықтан мамандар оятқышты төсектен алыс жерге қоюға, таңды әдемі әуенмен бастауға кеңес береді. Үкілердің физикалық белсенділігі түскі 2-ден кейін оянады. Осы уақытта оның тау қопарарлық қуаты болады. Бұл типтегі адамдардың интеллектуалдық қабілеті 1-2 шамасында және кешкі 6-11 аралығында ашылады. Кептер. Ұйқы режимі кептер типіне сәйкес келетін адамдардың өмірі де жұмысы да қалыпты болады. Олар ұйқы режимін кез келген оқиғаға сәйкестендіре алады. Кептерлердің қабілеті де күні бойы бір қалыпты болады. Сондықтан кеңсе қызметі, халыққа қызмет көрсету орталығы сияқты тұрақты жұмыс орындары кептер ұйқылы қызметкерлердің жоғары бағалайды. Үкілер де бос ұрғалар да күн тәртібін ретке келтіру арқылы кептерге айнала алады. Бірақ ол үшін кем дегенде 21 күн уақыт керек. 21 күн бойы бір іс-әрекетті қайталап, бір уақытта ұйықтап оянған адамда әдет қалыптасады. Жаз мезгілінде көптеген адамдар бос ұрғайға айналып, таңғы сәулемен оянуды әндетке айналдырса, қыста үкіге айналып, жылы көрпені қимай ұйықтайтындар да кездеседі. Құрметті көрермен, осындай бір керемет танымдық ақпарат сіздермен бөліскен болатынбыз. Біздің бағдарламамыздың аяқталуына да ғана бірнеше секунд уақыт қалды. Сіздермен бірге 2 сағат көлемінде болған менің әріптесім Серік Тоқай және мен Үмітжан Кенжетайқызы. Құрметті көрермен, бүгінгі күн ол тарих бетінде қалады. Бүгінгі күн қайталанбайды. Сол себепті барынша ертерек тұрып, өмірдің барынша керемет жағдайларын, позитивті ойларын алуға кеңес береміз. Иә, әріптесім өте дұрыс айтты. Бүгінгі күн ол сізге берген сый, ертеңгі күн ол болашақтың еншісінде. Сондықтан ертең сәрсенбінің сәті күні, бірінші Алла, екінші сіздермен қауышуға дайынбыз достар. Сондықтан ертеңге дейін қош сау болыңыздар. Қош сау болыңыздар.